елімізде Құрманғазы атындағы 7-ші халықаралық конкурс өткен еді. Байқауда 150 өнерпаздың ішінде үздік атанған Нұрдәулет Сағатбек Таңшолпан төрінде. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Қал жағдайыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Өздеріңіз. Иә. Кеше ғана Алматы қаласында байқау өтті, бүгін Астана қаласында қалай келдіңіз? Сол кеше байқауды өткізіп, аман-есен өткізіп, и кеше түнде қарай келдім, түнде қарай. Керемет, ал енді байқау туралы қазір сөз қозғайтын боламыз. Одан алдын сұрақ қойыңызшы, жалпы осы домбыра аспабын қанша жастан бастап орындай бастадыңыз? Қашан қызығушылық ашылды және де бұдан өзге қандай музыкалық аспаптармен меңгергенсіз? Домбыраны мен 11 жасымда бастадым, 11 жасымда бастап ойнап бастадым. Күй шығаруды уже өзім күй шығаратын бар, композитор. Алғашқы күйіңіз қай жасыңызда? Алғашқы күйім 12 жасымда шықты. 12 жасында, 2 жылдан кейін, иә? Арман атты күй болатын. Сосын басқа да аспаптар ойнағам, иә, фортепиано аспабы. Ол бізде өте колледжде, музыкальный колледжде. Тек домбырада емес, иә? Иә. Сонымен қатар, біздің көрерменге таныстыра өтейік, біздің кейіпкердің тағы бір ерекше қасиеті бар. Ол, яғни, тыңдау, қабылдау қасиеті. Кез келген әуенді естіген кезде бірден қағып, нотаға салып, домбырамен қайта ойнап бере алады екенсе. Иә. Дәл соны қазір көрерменге көрсетуге бола ма? Көрейін, рұқсат. Жоқ, қазір оны сәлден кейін жасайық. Жалпы енді байқауға тоқталайықшы. Кеше байқау өтті. Байқау қандай деңгейде өтті, қанша турдан тұрды, және де басты қарсыластарыңыз қайсы өңірдің өнерпаздары болды? Ол байқау өте үлкен деңгейде өтті, ол өте үлкен конкурс, сондай мықтылар қатысатын. Ол 16-40 жас аралығында болды, мен қазір 16-ам. Қарсыласыңыз 40 жас? Ол жерде мықтылар болды, консерватория, магистратура бітірген қарсыластарым, мықты профессионалдар 25-30 жас аралығында. Солармен барлығымен жарыстық, барлығымыз. И ол үш турдан тұрды. Бірінші турда 5-ті ойнадық, екінші турда 5-ті ойнадық, бір билетпен болды. И үшінші турда уже финал, күй тартыс болды. Үшінші турда сөйтіп, қаждеміз өзіміз күй ойнап, кеше жақында, күні кеше дала концерт болды бізде. Керемет, дәр қазір айтып өтіңіз, сіздің қарсыластарыңыз нағыз өнерпаздар, нағыз өнер академиясын бітірген жандар. Ал сіз қайдан білім алдыңыз? Мен қазір уақытта Астана қаласында Қазақ ұлттық университетінде колледжінде оқып жатым, бірінші курс бұл түстім. Ал енді домбыраны үйренген барысы, жаңа 11 жаста дедіңіз ғой, қалай үйрендіңіз? Ең алғашқы ұстазыңыз болды ма? Әлде әлеуметтік желіден бір үйренген кездер болды ма? Әлеуметтік желіден басында өзі бұлай YouTube-тан, интернеттен, интернет желісінен қарап жүредім. Бұлай өзім қызығушылықпен қарап, өзім үйреніп жүредім. И сосын 11 жасымдан кәдімгідей мұғалімге барып, Қарағанды қаласында мұғалімге барып, Нұрдәулет Абилұлы Атасовтен, тоже аты Нұрдәулет, менің сияқты. Атас. Сол түсіде барып, қабылданып, 4 жыл оқып, и бұлтыр, домыраны меңгеріп, уже бұлтыр 9-ші класқа осы Астана қаласына түстім. Бауыржан Бермұхамед түсіде, Бауыржан Бермұхамедте. Ол Бауыржан ағай, тоже композитор. Тұран әтін фаршылығыр ансамбілінің жетекшісі, осы колледжде тазір сол түсіде оқып жатым. Енді дәл қазір сіздің домбыраңызды қолыңызға ұсынып, мәйке, сізден бір күй сұраймыз. Қандай шығарма орындайсыз, алғашқы күйіңізді орындайсыз бен немесе? Енді Құрманғазы атында байқаудан келіп отқанына дейін, женіспен оралып отқанына дейін, Құрманғазының шоқты бүйтілерден бірі Сарыарқаны орындап берейін. Жақсы. Ой, бәрекелді. Thank you.
Ой, бәрекелді. Тамаша, бәрекелді. Енді сіздің композиторлығыңызға тоқталайықшы. Қанша күйіңіз бар бүгінде, қанша шығармаңыз бар? Бүгінде 10-15 шақты күйлерім бар, өзімнің авторлық и бір әнім бар. Аранжировка істеттілен, бірақ мен өзім айтпаймын ол әнді. Тезінде жазбатқам әнде, бірақ өзім әншілігім жоқ. Өзің үшін ғана жаздыңыз? Иә, өзім шабытпен жазылған. Күйлеріңіз қандай тақырыпта? Күйлерім әр түрлі тақырыпта. Мысалы, бастапқы алғашқы бірінші күйім арман. Арман деген себеп, ол үлкен мықты күйші болып, осы композитор болып, армандағандарымды осы күйде түсірем. Көруге бола ма? Бір кішкене үзіндісін ойнап берес бе? Арман күйін. Шында да, үзіндісіп отырып, терең ойға кетіп қалады кез. Құрметті көрмен, мына назар сала кетейік. Құрманғазы атындағы 7-ші республикалық халық аспаптары орындаушылар конкурсы деген арнайы кітапша жарылған екен. Соның ішінде біздің бүгінгі Сағатбек Нұрдәулет Ерболұлы арнайы жазылған. Және де бұл жерде республикалық конкурстардың лауреаты депті. Яғни бұған дейінгі қатысқан конкурстарды атап кетші, қандай байқауларға қатыстың? Бұған дейін Мағауия Хамзин атындағы байқауға қатыстым. Дина Нұрбисова атындағы байқауларға 160 жылда болған бұлтыр. Соған қатыстым, одан да бас жүлде алдым. Сосын Мағауия Хамзин атындағы 7-ші орын, одан 7-ші орын иелендім. Ол бұрын қателесіме 200 жыл алдым болды. Бұлтыр 2022-де Домбыра дастан байқауында бас жүлде алдым, гран-при. Ода тоже үлкен конкурс болды, өте үлкен деңгейде. Дәл сол конкурста сыйақы ретінде 8 миллион теңге алғансың. Ал кешегі өткен байқауда қалай сыйақы қандай деңгейде болды? Кешегі өткен байқау тоже үлкен деңгейде болды. Өте керемет өтті, тартысты өтті. Сыйақы? Сыйақы өтті, сыйықтарды өте жақсы. Гран-приде 1,5 миллион берді. Маған 7-ші орын алама 500 мың теңге сыйақы берді. Енді оны қалай жағдасыз енді? Енді ол ақшаларды өзім босқа құртпай, өзім дамуыма жұмсайым. Күйлерді нотаға түсіру дегендей солар бар. Осы орайда сұрай өтекші, осы домбыра, иә? Енді әр домбыраның бағасы әр түрлі, оның жасаған шеберлерге байланысты, арнайы ағаштарына байланысты деген секілді. Ең қымбат домбыраң, қанша теңгер домбыра? Менің ең қымбат домбыра... Және қанша домбыраң бар жалпы? Менің өзімнің 3-4 домбырам бар, негізі. Арман Жүдебаев деген түсі, сол бұрын Ниет бағдарламасына шыққан үзді маған домбыра сыйлаған. Сол Арман ағаның домбырасы бар. И мына қазіргі сіздерге тартып берген домбырам. Ол өзімнің домбыра дастанынан жеңіп алған жүлдемдегі ақшаға сатып алған домбыра болады. Бүгін Жасырбек, сіздің қанша қаражатыңыз бар, соны есептегіз келген сияқты. Енді алғашқы қойған сұрағыма келейікші, сіздің жаңа қасиетіңізді дәл қазір көрерменге көрсетсек, әрі ойын ретінде болса, мінекей домбыраңызды қайтадан қолыңызға ұсынам. Біздің дыбыс режиссерлары бір әуенді, бір әнді студияға берсе. Қинайтың кеп жанды шымшылай. Жетерді, е? Енді түштеніне құсастық бар, түштеніне құсат алам, енді қатты емес. Бұл қанай менен Азия тобының қандайсың, қандай әні?
кішкене, кішкене. Енді бірақ білмейді де маған негізі. Тағы бір әнді көрсек, біз негізі. Иә, тағы да бір өзге. Танымал. Екінші әуенді берсек. Қар сезімге бөленбей қалам, мұңын шағады өлеңдей маған. Жұлдыз көрінсе айдың жанынан, есімің тоқып өлердей болам. Түн мені тағы ойға батырды, шығардың жалғыз ойланатынды. Құдайда шебер ұмытпасын деп, аспанға жазып қойған атынды. Өзіңіз бір тыңдап жаттап алған жерін үзіндісін ойнасаңыз болады. Тамаша. Енді қатты ондай шебер емеспін, кішкене құсат аламын, кішкене. Кішкене болсын. Примерно. Бұл алдын ала ескертілмеген қымбатты көрермен қонағымыздың осындай қасиетін біліп, дәл қазір қолқа салып отырған жайымыз бар. Ендеше сізге осы жағын дамытса өте керемет сияқты. Өте тамаша. Ол екінің бірінің қолынан келе бермейтін. Жалпы домбыра тартатын күйшілердің ол бұндай есту қабілеті аса бір қатты дамыған деп айта алмаймыз. Бұл қасиет жалпы сізге қайдан дарыды? Бұл қасиет негізі өз аталарым, нағашы аталарымда күйшілер болған дейді. Солардан дамыған шығар, солардан қанға неған шығар, сүрінген шығар күйшілері. Жалпы нағашы жұрт өнерге бір табаны жақын дейсіз ғой. Иә. Тамаша. Енді қараңыз, кешегі конкурс туралы айттық қой. Енді осыған дейін де қандай байқауларда жеңімпаз болдыңыз? Қандай жетістіктеріңіз бар? Осыған дейін байқауларды ма? Байқауларды Мұрадастан сол айтып өткен Нұрғасел Тілінев атындағы конкурс байқау болды. Одан да тоже бас жүлде алдым. Небәрі 16 жаста мінекей осындай жетістіктер бар. Біз сізді шын жүректен құттықтаймыз және болашақта шығармашылық табыстар тілейміз. Болашағыңыз жарқын болсын. Қазақстанға ғана емес, әлемге танымал күйші бола беріңіз. Амин, амин. Рахмет. Және де дәл осылай, дәл қазір бізді тамашалап отырған біздің көрермендерімізге арнайы ақ жарма ақ тілегіңді бір қысқаша тілеп қойсаң болады. Енді барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Осы күндеріңіз сәтті өтсін. Осы Құрманғазы атындағы конкурстан жеңімпаз болып атанғаныма қолдағандарға үлкен алғысымды айтамын. Тамаша. Шын жүректен құттықтаймыз. Жеңіс құтты болсын. Рахмет, рахмет.